елбасы үкіметтің кеңейтілген отырысы бойынша және кадрлық тағайындау жөнде мәлімдеме жасады біріншіден бүгін өте маңызды үкіметтің жиылысы болып өтті кеңейтілген әкімдер қатынасты жасап жатқан шаруалар белгілі екі ә, үлкен мәселе біріншісі ә, саяси реформалар конституцияға өзгеріс өзгеріс мәселесі екінші қазақстанның үшінші жаңғыруы деген үлкен жолдау осыған байланысты хабардар етейін дегенім кадр мәселелерінде біраз өзгерістер жасадық өздеріңіз білесіздер бәйтерек ұжымында жасалып жатқан ә, тексеріс мәселесі жөнінен экономика министрі Бишімбаев жұмыстан босатылды тимур сүлейменов деген азамат оның орнына министр болып тағайындалды сауатты тәжірибелі москвада жұмыс істеп келді сол министерствоның орынбасары болған ә, меніңше дайындығы жақсы деп тағы да сондай сенім артамыз екіншіден екі министерствоны ажыратып денсаулық сақтау министрін жекеше құрған себебіміз мынау сақтандыру мәселесінде денсаулық сақтаудағы көп жұмыстар бар халыққа түсіндіру керек оны және соны іске асыру керек себебі бұл халыққа қажет денсаулық сақтау жүйесіне өте қажет мәселе біртанов деген өте сауатты азамат америкада оқып келген назарбаев университетінде жұмыс деген, сол министерствоның орынбасары ол жұмысын атқарады біледі деп сенемін үшіншіден мен бүгін мәскеудегі қазақстанның елшісін тағайындадым ол елші иманғали тасмағамбетов болатын болды біріншіден ресей біз үшін өте үлкен көрші әріптес экономика саяси жағынан өте жақын мемлекет ол жерге өте белді тәжірибелі салмақты қазақстан мен ресейдің арасындағы жағдайды білетін адам болғаннан кейін осылай шешім қабылдағаным екінші қабылдаған себебім тасмағамбетовтың өзінің сұрауы солай болды өзінің ойы көңілі сол жаққа істеп келем деп менен сұранғаннан кейін оны да ескеріп екі жағынан да тура келетін болғаннан кейін тағайындадым сондықтан премьер министрдің орынбасарының аз болғаны жөн министрлар өз шаруасын бітіру керек ішкімге сілтемей ішкімге сүйенбей берген мәселені шешіп өздері жауап беру керек